Сәлем достар, сіздер Ақнұр Жақайдың каналындасыздар. Бұл ғажайып медитация әйелдің өз әлеміне саяхат жасап, өзін-өзі бағалауға арналады. Мына әлемдегі барлық жақсылықтар, байлық пен жарық әр қайсымыздан басталады. Өзімізге деген көзқарасымыз мына әлемнің бізге деген қарым-қатынасын анықтайды. Бізді қоршаған адамдар мен жағдайлар өзімізге және әлемге деген көзқарасымыздың айнасы болып табылады. Өз-өзіңізді бағалау бұл адамның социумдағы жетістігі немесе материалдық жағдайы емес. Өзін-өзі бағалау бұл сенің іштегі құндылықтарың мен сен туылғаннан бастап бұл өмірде ең жақсының бәріне лайықты екеніңе шын жүректен сену. Бұл сенімді тыныштық, рухани үйлесімділік, өзіңді біреумен салыстырмау және де біреуден еш нәрсе күтпеу. Өзіңді бақытты сезіну үшін өз-өзіңмен болу. Сен толыққандысың. Өз-өзіңді қамтамасыз ете аласың. Ол баста тұтас болып туылдың. Сен өз-өзіңді де, сені қоршаған ортаны да бағалай білесің. Сен әлемге қалай қарым-қатынас жасасаң, әлем де саған өзара солай жауап қайтарады. Бұндай әйелдің қасында әр уақытта өзіне лайықты адамдар, әйелдер мен ер кісілер болады. Токсичный қарым-қатынас мұндай әйелге лайықты емес. Өзін-өзі бағалау бұл өзіңе деген ерекше мұқият қамқорлық. Иә, бұл әйел өзін жақсы көреді. Оның жүрегі махаббатқа толы. Тіпті ондай әйел ол махаббатты басқаларға да бере алады. Ол өз-өзімен бақытты сезіне алады. Ешкімнің махаббатына зәру емес. Ол өзінің қажеттіліктерін, қасиеттерін жақсы біледі. Өз бетінше өмір сүреді. Ол таңдаулы әйел. Оның рухани байлығын ешкім бұза алмайды. Оны ешкім ренжіте де, кемсіте де алмайды. Оны ешкім сатпайды да, тастамайды да. Себебі ол өз-өзіне сенімді, толыққанды әйел. Өзін-өзі бағалайтын әйелдің бақытына сыртқы жағдай әсер ете алмайды. Бізді Алла ерікті етіп жаратты. Біздің барлық уақытта өз қалауымыз бар.
өзіңе қарап тұрып жауап берші. Сен қандайсың? Еріктісің бе? Бақыттысың ба? Жеңілсің бе? Әлемге достықпен қарайсың ба? Әйелдерге, ер кісілерге, ашық, махаббатқа толы, өзін толық білуші, өзінің сұраныстарын жақсы білетін, өз мүмкіндіктерін жақсы білетін, өзін барлық көрінісімен қабылдайтын, өзінің денесі мен тәнін қамқорлыққа алатын, өзіне де, әлемге де сеніммен қарайтын ба? Сен бақытты әйелсің. Сенде энергия асып тасуда. Ол энергиямен басқалармен де бөлісе аласың. Немесе өмір бақи шаршап, бәрін өзі жасайтын, сені ешкім жақсы көрмейтін, өзін қамқорлыққа алмайтын, тілі ащы, басқа әйелдерді айыптайтын, әсіресе ол әйелдерді басқа ер кісілер ерекше көңіл бөліп қамқорлық көрсетсе, еркектерді әлсіз, жаман деп сөгетін әйел ма? Бұл әйел тіпті білімді, ақылды болуы мүмкін. Бірақ ол әйел өзін төмен бағалайды. Ол аз нәрсеге келіседі. Сенің ішің сыртқы айнаң. Кезінде мүмкін саған сенің кемшілігіңді айтқан болар. Сен соған сеніп қалдың. Бала бұл дүниеге келгенде өзін бар болмысымен қабылдайды. Бірақ өсе келе оған ата-анасы, қоғам, социум әртүрлі көз қарастарды түпкі санасына енгізеді. Сондықтан біз қазір сол балалықта жоғалтып алған сенімдерімізге саяхат жасаймыз. Біз туылғанда Алла бізге барлық ресурстарды берді. Сені ешкімге ұқсатпай, ерекше етіп жасады. Сенің өзіңе тән мінезіңді берді. Барлық мүшелеріңді толығымен берді. Ақыл, көрік, денсаулық. Сен тек өзіңнің ішіңдегі дауысты тыңда. Сенің ішіңдегі менің сені әр уақытта қамқорлыққа алуда. Сенің бүкіл денең тыныштықта. Өзеннің жанына келіп, қайыққа отырып, жүзе бастадың. Сен бүкіл әлемнің сұлулығын көріп, рақаттанудасың. Қайық сені толығымен тербетіп, жаймен, ағыммен алып барады. Сен сол ағынға өзіңді сеніп тапсырдың. Нәзік самал лебі денеңді өбіп өтіп, одан сайын босатуда. Әлем сұлу табиғатқа толып тұр. Жан жағыңның барлығы тыныштықта. Бұл сенің ішіңдегі тыныштық. Сен өзіңе сенімдісің, бақыттысың. Бүкіл әлем сенімен гармонияда. Өзіңе осы сұлулықта
тыныштықта қанша уақыт болғың келсе, сонша уақыт болуға рұқсат бер.